Қайырлы күн. Саламатсыздар ма? Міне мынау баклажкаларда өсіп тұрған бұл калифорниялық қызыл шылаушындар өндірген биогумусқа егілген чесноктар не өсіп тұр. Ал енді биогумус аламын дейтін дихандар міне 6 куб, яғни 100 қап 100 қап биогумус міне дайын сатылуға. Және де мында қарап отқандарыңызда 200 квадрат метр жерде калифорниялық қызыл шылаушындар өздерінің жұмыстарын атқарып жатыр. Биогумус дегеніміз ол табиғи тыңайтқыш. Ешкімге керегі жоқ болып мына аулада шашылып жатқан малдың көңдерін осы шылаушандар жеп, міне өзінің асқазанында қорытып бізге табиғи тыңайтқыш биогумусты өндіріп беріп жатыр. Ал енді осы биогумус алушылар және дихандар калифорниялық қызыл шылаушанды өсіремін дейтін адамдар болса, мен Оңтүстік Қазақстанда Келес ауданы Абай ауылында тұрамын. 8701 293 57 98 телефонына хабарласып, калифорниялық қызыл шылаушандарды өз үйлеріңізде өсірсеңіздер болады. Сіздер шылаушан өсіре отырып, біріншіден биогумуспен өзіңіздің огородыңызды қамтамасыз етесіз, және де сіз өзіңіздің әлеуметтік жағдайыңызды жақсартасыз. Бұның мына сияқты көптап тұрып литрлеп биогумустарын сатасыз, және де мына калифорниялық қызыл шылаушандарды сата отырып, өзіңіздің әлеуметтік жағдайыңызды түзеуге мол мүмкіндік бар. Қазақстанның жерін тыңайту үшін бізге көптеген тонналаған биогумустар керек. Сондықтан біздің қазір Қазақстанда ешқандай да конкуренция жоқ. Бұл биогумус өндіру біздің Қазақстанда жаңа кәсіп. Қандай кәсіп істесем екен деп үйде есебін таппай отырғандарға бұл керемет кәсіп. Көптеген жерде шашылып жатқан көңдер бар. Малдың көңі, органикалық көптеген қалдықтар жатыр үйде. Күнде жейтін картошка, пияздың қабығы дейсіздер ма? Кез келген осындай органикалық заттарды берсеңіз, бұл шылаушандар өңдеп шығара береді. Негізгі тамағы мына көңдер. Аулаңыздың бір шетіне ғана осы көңді үйіп қойып, дәл қазір мына күзде бастасаңыз, қазір мына күздің соңғы айы ноябрь, мен декабрьде бастағам, қар түсіп қалған кезде ештеңе етпейді. Бір квадрат жерге 5000 шылаушан тастап, міне өсірген болатынмын. Сол 5000 шылаушаным биыл маған 5 миллион табыс алып келді. Міне әлі де 200 квадрат метр жерде жатыр. Мына биогумустарды өндіріп жатырмыз. Бұл деген аз шығынмен бастап мол табыс беретін сізге керемет кәсіп. Мына Қазақстанның топырағы шығып жатқан жерлерін құнартып өңдеуге керемет мүмкіндік. Кәне халқым, қолыңызға беріп тұрған мүмкіндіктен айырылып қалмай, осы мүмкіндікті пайдаланыңыздар. Сіздерге бұл керемет мүмкіндік. Кім кәсіп бастаймын дейтін адамдар болса, бұл деген керемет мүмкіндік.